Түркістан қаласы облыс орталығы атанғанынан бері қарай 6 жыл уақыт өтті. Сол жылдардың ішінде шаһарымыздың ауасын ылғалдандырамыз деген мақсатта қаламызда саябақтар мен аллеялар саны да арта түсті. Тиісінше аталмыш саябақтар мен аллеяларды күтіп баптауға бүгінгі таңға дейін жүздеген миллиардтар бөлінген болатын. Киелі шаһар басшысының дерегі бойынша қаламызда 626 гектар саябақтар мен аллеялар, сонымен қатар 233 нысан бар. Міне, осы жасыл екпелерді күтіп ұстауға жыл сайын 5 миллиардқа жуық қаржы қаралып отырған. Дегенмен тұрғындар мен туристерге сая болуы тиіс талдардың көбі шілденің ыстығы келмей жатып қурап үлгеруде. Биылғы жылы қаламыздың әкімдігі шаһарымыздағы көшеттерді күтіп ұстауға мемлекеттік жекеменшік әріптестікке өткізу жөнінде келісімге қол қойған болатын. Мамыр айының ортасында облыстық энергетика басқармасының қолдауымен өткен конкурста Эско Геокарт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеңімпаз болып танылған. Сондай-ақ келісімшарт аясында аталмыш мекеме 5 жыл бойы қаламыздың 432 гектар жерін және 113 нысанның күтіп баптау жұмыстарын атқаратын болады. Жобаның жалпы құны 36 миллиард теңгеден асады. Мойын бұрар тақырып бұл емес. Аталмыш келісімшартқа қол жеткізген мекеменің соңында әкімдіктің түгелдей дерлік қызметкерлер қызмет көрсетуде. Қалай дейсіз бе? Аталмыш мекеме өз жұмысын атқару барысында олардың жұмысын қала әкімінің орынбасарлары мен бөлім басшылары бақылауы тиіс. Бұл біздің емес, қала әкімінің қызметкерлеріне тікелей бұйрығы. Түркістан қаласы бойынша жаңағы көгалдандыру, суғару мәселесі бойынша бізде Түркістанға Майкөтов көшесі берілген жер қатынастар бөліміне. Қазіргі таңда күнде ағзалда кешке қадағалауға алынып жұмыс жүріп жатыр. Кемшілік кеткен жерді біз Жасыл Түркістанға сурет, фото, видеомен жолдаймыз. Сары ағарған немесе сарғайған немесе су жетпей жатқан немесе шланг бұзылған жерлерде. Жалпы жұмыс тобының орындауында. Сіздер тек ол жерде қадағалау үшін. Қадағалау ретінде, егер ағарған су жетпей жатқан немесе жерлерді біз қадағалап, дер кезінде жеткізу. Соңы бұл емес, енді сіз мынаны қараңыз. Аталмыш байқаудан жеңімпаз болып танылған мекеменің бұл сала бойынша ешқандай дайындығы жоққа ұқсайды. Себебі өзіне бөлінген аймақтың көшеттерін күтіп баптау үшін мемлекеттің меншігіндегі техникаларды пайдалануда. Дәл осы оқулық бойынша аталмыш техникалардың иесіне де бет бұрдық. Біз енді мемлекеттік туы болғаннан кейін жалдай алады ғой бізді. Алдағы уақытта қазіргі таңда келісімшарт жасап бұндай шегерген жоқ. Ауызша айтылған. Мекеме деректен табылған. Міне, жауапты мекеме басшысының айтар осы, расымен заңсыздықты белінен басуда. Байқау жеңімпаз атанып, өзіне берілген аймақтың абаттандыруына мемлекет меншігіндегі жабдықтарды пайдалану қаншалықты дұрыс. Сондай-ақ әкімдік қызметкерлерін жұдырықтай жұмылдыруына не себеп? Мекеме жұмысына сенімсіздік пе, әлде расымен салғырт жұмыс жасалуда ма? Ержан Смағұл, Жаңа Тұран, анық ақпаратпен жедел жаңалық.